Ал құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың көптен күткен қонақтары да келіп жетті. Бүгін міне эфирдің қадірлі қонақтары десек болады. Бағдат Оспанов, осы бір композиторлар одағының төрағасының орынбасары және де Нұрахмет Махмұт композитор. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Ал енді осы аға жалпы осы композиторлар одағында сырлы әуен атты дөңгелек үстел өтті. Осы жақын арада. Сол туралы айта кетсеңіз, сұхбатымыздың басын содан бастайық. Қайырлы күн. Шыны керек осы Қостанай облыстық композиторлар одағы қоғамдық бірлестігі осыдан тура бір жыл бұрын құрылған болатын. Осы аралықта бірнеше іс-шара өткізді. Енді айта кету керек, біз тек қана өзіміздің күшімізбен ғана емес, өзіміздің күшімізбен көп нәрсе жүзеге асыра алмас едік. Біздің осындай бір көптеген іс-шараларымыздың дүниеге жаңағы жарыққа шығуы, халықтың алдына жетуі, жаңағы осыны жұмыстардың барлығы әрине де мәдениет басқармасының қолдауымен, одан бөлек облыстық халық шығармашылық орталығының тікелей бірлесе ұйымдастыруымен, солардың қол көмегімен, ақылдарымен жүзеге асып жатыр деп сөзінің басында айтқым келеді және де оның алғысымды айтқым келіп тұрғаны. Бұдан бөлек енді жаңағы соңғы өткен сырлы әуен атты дөңгелек үстел, бұнда енді өңіріміздің композиторларының қатысуымен болған дөңгелек үстел болды. Енді бұнда осы өңірімізден 15 сазгер қатысты дөңгелек үстелде. Енді негізі осы бір дөңгелек үстелдің мақсаты осы биылғы жылғы біздің өзіміздің жоспарымыздағы іс-шараларды талқылап, оны талдап, қандай жүйеде болады, қандай іс-шаралар өтеді, соны тағы да бір өзіміз жұмысымызды алдағы бағдарлап алған дөңгелек үстел болды. Енді сол себепті де мінекей осы соңғы осындай бір дөңгелек үстелімізде екі сазгер біздің одаққа мүше болды. Соның бірі мінекей алдарыңызда Федоров аудан жастар мәдениет үйінің өнерпазы, жас композитор Нұрахмет Махмұт деген өзіміздің талантты әншілеріміздің бірі. Талантты композитор десек те болады қазір. Шыны керек өткенде өзіміз арада да айтып қалып жатырмын. Қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, заманның алға жылдам қадам басып бара жатқан соншалық қай бағытты алып қарамасақ та өзгеріске ұшырады. Соның ішінде қазіргі уақыттағы мынау жастардың талабына, жастардың ыңғайына, тыңдарманның сондай бір өзгеруіне байланысты заманауи бағытта ән жазып жүрген сазгерлердің бірі деп айтсам болады. Неге? Өйткені қазір оның өз сөзінде де айтып кетеді, осы елімізге танымал әншілер орындап жүрген әндерін. Ал енді осы Нұрахмет мырза, ең алдымен құттықтағым келеді осы бір композиторлар одағына мүше болғаныңызға. Оның өзі бір кез келген адам жете бермейтін жетістік, белгілі бір биік белес десек болады. Сондықтан да осы бір ең алдымен осы бір бастамаңыз осы бір өнер саласында құтты болсын. Енді жаңа Бағдат ағамыз айтып кетті, жаңағы осы бір эстрада саласының өнер саласында әндері шырқалып жүр сіздің әндеріңіз. Қай әндер? Біздің өзіміздің жерлестеріміз бар, кім дуэт бро деген екі факторды жеңген ол кісілер. Алка деген жігіт бар, сол екеуі де дуэт орындаған болатын, сол дуэт бро мен Алка. Үнсіздік дегені сол қазір жарыққа шықты. Одан басқа тағы да өзіміз Димаш Дәулетов деген жігіт бар, осы жақында Голос Украина барып финалға шейін барған. Өзіміздің Рудный деген баяғыда Қазақстан дауысын жеңген сол жігіт Еркем деген әнін орындайды. Үшінші ән Джейко деген жігіт, ол жаңадан шығып баратқан, жол тартып баратқан талантты жігіт. Улайт деген ән бар, соны орындайды. Енді төртінші ән Аружан деген қыз бар. Аружан Сапарғали, ол кісі Сенсіз деген ән. Әзірге төрт ән жарыққа шыққан. Құдай қаласа алда тағы да Аукамен де жұмыстар бар. Ол жасалып жатыр.
осы жылдың соңына дейін біраз әншілер енді Құдай қаласы алдын ала айтуда қиын, бірақ бұйырса шығаратын ниетте шығады деген ойдамын. Әлде талай жұмыстар істелінеді. Ал енді мына мысал жаңа ағамыз айтып кеткендей, ақпарат күн сайын емес, сағат сайын өзгеріп жатқан қоғамда сіздердің жазған, осы сіздің жазған туындыларыңыз қарап отырсам, бір жастар сенсіз жаңағындай осы бір улайт деген бір жаңа бағытта жастардың сұранысы бойынша десек болады, жалпы жастарға өтімдірек болу үшін соны қалай шығарасыздар, немесе қандай қайдан ой келеді жалпы солай шығару? Ең бірінші шыққан кезде енді жалпы сөзін мен әнді шығарған кезде сөзін өтірік айтып шығара беремін, бірақ арасынан алам, өзім керектісі шығады. Шындегі сөздер шығады, оны әншіге сұнасың, сұнған кезде олар сөзін ұнатады, бірақ өзгертеді. Тек өзгертеді, анандай толық ауыстырған емес, мен әнді берем, бірақ толық басқа біреу жазған емес текстті. Жазам, жіберем, оны сәл-сәл өзгертеді, енді өздерінің ойынша, өздерінің қалауынша. Енді сөз менсіз, сенсіз, үнсіздік, оның бәрі енді қазір көбіне керек сөздер ғой енді. Әркім өзінің көңілі нені айтқысы келеді, сонда әнді тыңдайды да сөзін қарап. Сондықтан солай болады деп ойлаймын мен. Негізі сөз өзім шығарып жіберемін бірінші. Осындай сөз болсын деген сияқты. Өйткені әнді өзіңнен басқа ешкім түсінбейді ол шығарып отқаннан кейін. Қандай не айтқың келіп тұр, соны ары қарай жеткізіп беретін жігіттер өздері жеткізіп береді. Ал енді осы туындыларыңызды жазған кезде қандай шабытпен жазасыздар ма, немесе қалай шығатын дүние туындыларыңыз? Кейде шабыт, кейде отырасың еріккеннен, не істеріңді білмей, ән шығарғың келеді, бірақ арнайы бүйтіп ән шығарамын деп отырсаң болмайды. Ойбай, мен композитор екенмін деп отырып шығара салайыншы деген болмайды да. Өзің көңілің түскен кезде өзі сигнал болды, жаңа кім Ерланды айтып кетті ғой, түнде келеді шабытты. Түнде келеді, отырасың, ойланасың, не істерін білмей, ән шығарғың келіп тұрады. Солай-солай туындайды ғой шабытты, не болмаса эмоциямен шығады. Ал енді осы Бағдат аға, осы енді композиторлар одағының мысалға сізде бір беделді мүшесіз. Қазіргі таңда осындай бір жас шәкірттеріңіз десек болады, былай жалпы шәкірттеріңіз, әріптестеріңіз жазған әндерінің мысалға бір дұрыстау, реттеу деген секілді осы композиторлар одағында болғаннан кейін бола ма? Немесе бір ой қосу, мына жерінде шамалы бір мынандай ырғақ керек деген секілді? Енді ең алдымен жаңағы бірінші қойылған, Рахметке қойылған сұрақ бойынша мен де жауап бергім келіп кетті негізі. Бұдан алдында сіздердің эфирлеріңізге келіп сұхбаттасып жүрміз, айтып та жүрміз. Енді шыны керек ән жазу енді ол оңай емес біріншіден. Екіншіден ең алдымен шабыт керек. Шынымен де осының алдындағы сұхбаттарда да айтқан болатын, шынымен де шабыт деген түнде келеді көбінесе. Шабыт келген кезде ұйқы қашады. Ұйқы қашады, ол сөзсіз. Қанша жерден соның алдында бір күн бұрын 2 сағат ұйықта, 3 сағат ұйықта, енді келесі күнгі ұйқың әжептәуір ұйқы болу керек, бірақтан шабыт келген күні ол күн ұйқы қашады шынымен де. Одан бөлек адамның күйі ғой, қандай күйде болады, қандай көңіл күйде болады, сол күй арқылы сол кездегі күйін ән қып шығаруға әбден болады. Бұл енді тағы да айтамын, шабытқа байланысты. Солай ән туындайды негізі. Ал енді жаңағы ән шыққаннан кейін оны бір сөз көмек, ақылдасып деген сияқты. Енді мен осы тағы да айта кетейін деп тұрғаным, Сырлы әуен деген біздің дөңгелек үстел болды. Осының ішіндегі жұмыстар бойынша айтып кетейін, қандай жұмыстар болған, содан кейін сұраққа жауап беремін. Осы Сырлы әуенде негізі біз барлық сазгерлермен алдағы жоспарды талқыладық. Бұдан бөлек алдағы бізде Көктем қыздары атты республикалық ән байқауы болады. Қалибек Дербісәлдиннің 70 жылдық мерейтойына байланысты. Соған да біздің сазгерлердің барлығы дерлік атсалысқанын қаладық. Соған азын-аулақ жоспарымызды құрдық. Енді өйткені ол Көктемнің
алғашқы күндері болады. Сол себепті уақыт аз. Енді бұдан бөлек үлкен жұмыстардың бірі, мінекей мына бір жыл ғана болды деп жатырмыз құрылғанына десек те, біз осы ән дүниеге келгеннен кейін оны сол қалпында шығарып жүру бұл енді өте бір дұрыс болмас дедік. Сол себепті біз көркемдік кеңес құруды жоспарладық. Яғни сарапшыларды тізімін өзіміз әзірлеп қойдық. Сол дөңгелек үстелде барлығы талқыланды. Енді ол сарапшылардың жаңағы көркемдік кеңестің негізгі мақсаты мінекей осындай жаңадан шыққан әндерді ортаға салып, оның сөзіне, әніне мән беріп, ешқайда қайталанған жоқ па? Халықтың назарына ұсынған кезде жақсы жете ме? Деген сияқты бір мақсаттармен жасалып отырған, құрылып отырған көркемдік кеңес. Мінекей сол себепті де ендігі шыққан әндердің барлығын біз ай сайын жинаймыз. Сосын айдың аяғында көркемдік кеңесінің отырысы болады. Сол отырысқа талқыға салатын боламыз. Сол жерде біздің сарапшыларымыз жаңағы кем-кетігі болса өзінің ақылдарын айтып, көмектесетін жерінде көмектесіп деген сияқты одан әрдің жаңағы жарыққа шығуына, насихатталуына бірден бір себепші болатын болады ол сарапшылар. Өйткені осы сараптамадан өткеннен кейін біз арғай жаңағы насихатымен де тікелей өзіміз айналысатын боламыз. Енді көптеген жоспарымыз бар, енді бұйырса орындалып кететін шығар деп ойлаймын. Енді осы кейін бір жаңалықтарымыз болса, міндетті түрде тағы да эфирлеріңізге келетін боламыз. Сол себепті мінекей жаңа әндер шығатын болса, біз міндетті түрде барлығын жинайтын боламыз, шақыратын боламыз, әндер талдайтын боламыз. Әрине міндетті түрде, себебі осы бір өнер жастарының, өнер дарындарының қазіргі көрермендерге таныту, ол әрине біздің мамандығымыздың өте бір басты бағыты десек болады. Себебі жастарды осындай бір дарындарымызды біз танытпағанда көрермендер қайдан біледі дегіміз келеді. Ал Нұрахмет мырза, осы бір композиторлық жолын бастап жатсыз, осы бір салада жаңағы айтып кеткен Ерлан мырзаға да айтып едім, сізге де айтуға негіз бар толықтай. Осы бір өнер жолында жүзген кеме дейсіздер, иә? Өнерді теңіз десек, сол кеме, сол теңізде жүзген кемесіздер. Жалпы ән жазу, ән шығару екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние. Яғни өлең жазу бір бөлек, ал ән шығару тіпті бір бөлек. Соны сіз қанмен келген дүние ма, немесе өсе келе болған дүние ма, қалай? Ол енді қанмен емес, бірақ жанмен келеді де. Түгел тәніңді бересің, жаныңды бересің, жүрегіңді саласың. Оңай емес деп те айта алмаймын, оңай деп те айта алмаймын. Жаныңмен қалаған нәрсені кез келген уақытта сен бүкіл бар ынтаңмен істейсің де. Өзің қалап тұрсың, өзіңе ұнайды ол нәрсені, сен қиындығымен қабылдайсың. Ол да бір екі қыз бен жігіттің арасындағы махаббат сияқты ғой. Көтересің, бірақ жақсы көресің, мінезің көтересің. Сол сияқты өмірде, өнерде сен оның қиындықтарымен де көтересің. Жақсы кездер болады, эмоциямен рахат аласың, өзің болады, қуанасың, осы жолда жүргеніңе қуанасың, кейде өкінесің. Сөйтіп шабыт келеді, сөйтіп махаббатың ашылады. Енді сондай жақсы көру арқылы сен өнерде ұзақ жүре аласың да. Жақсы көрмесең сен, мен әншімін, мен ән айту керекпін десең, конечно, адамнан ешқандай өнер шықпайды. Адамнан махаббат арқылы өнер шығады, махаббат арқылы ән шығады, сөз шығады. Кез келген нәрсе қалауың ғой, қалаған нәрсең болады. Өзің істегеннен кейін ол нәрсе аяғына дейін жетеді. Яғни жан қалауы болмайтын болса, онда ол жасаған дүниенің бәрі бекер кетті деуге болады, иә? Бекер, оны ешкім де қабылдамайды. Жан таныңды салсаң, әрине бәрі сені қошеметтейді, құрметтейді. Ол құрметті былай тұрсын, бірақ өз-өзіңе құрметің таусылмайды да бір жағынан. Қалағаныңды істеп жатсың, болып жатыр қалаған. Ал болмаса, ол кезде қиындау болады. Жақсы көрмейтін ісіңді істеу деген ол өте қиын екенін бәрі біледі. Қаламаған нәрсеңді жүре беру, ол сені құлдырауға апарады. Өте ауыр кетіп қаласың. Сосын өзің қалағаныңды істесең,
Бәрі өзінен өзі Құдайдың қалауымен болып кете береді бит. Кете бересің, кете бересің бұл. Яғни жүректен шыққан сөз жүрекке жетсе толықтай айтуға негіз бар осы орайда, иә? Дәл. Ал енді алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Жоспарлар көп қой. Қиялдайсың, армандайсың, істегің келеді. Сол жаңа айтқандай ғой. Бұйырса болады, бәрі болады. Әндерде сол біраз кісілерге де ұсынылып отыр. Өзім маңдай адам таныстарыма ұсынам. Өзім таныстарыма берем, менде әнді сату деген жоқ. Әнді берем, аласың ба, шығарып. Ұнатасың ба, болады достарым бар. Салам ғой, мен кейде Инстаграмға парақшама салып қоям, историяларға салам. Әннің атрибутын кішкентай. Сосын маған жазады, мынауын ұнайды. Маған қаншаға сатасың, мен айтамын, сатпаймын, алшы, ұнап тұрса болды. Ең бастысы шығар жарыққа деген сияқты ғой. Сол. Енді бұйыртса көп әншілермен жұмыс жасау ойда бар, алғандары бар. Айтпай қояйын, өйткені ертең шығармай қалса ұят болады да, кім екенін. Бірақ біраз әншілер, өзіміздің жерлестер бар оның ішінде. Бұйыртса ол кісілермен де жұмыс басталады. Ал өзім шығармашылығым болсам, өзім әлі ән шығарғым келмейді. Өйткені бересің, бересің, оның бәрі ән шығарудың өзі оңай нәрсе емес. Ол қаншама қаражатты шындығына келгенде талап етеді. Ол қаражат келіп жатқанмен сен оны ауаға жіберу тоже ол адам азарт қой. Азарт. Сен ақша саласың, ол сен обратно ответ қайтара ма, ол қайтармай ма, ол тоже белгісіз. Сондықтан әлі ондайға рисковать еткім келмейді. Әзірше әнді беріп жатырмын адамдарға. Ал енді осы бір эфирдің уақыты да өкінішке орай өз мәресіне жетуде. Осы бір екінші камераға қарап дәстүріміз бар. Сіздің осы бір бағдарламаның өздеріңіз жылы лебіздеріңізді, тілектеріңізді көрерменге білдірсеңіздер болады. Ең алдымен сіздерге шығармашылық шабыт тілеймін. Аға, бағдарламаларыңыз ғұмырлы болсын. Аға, елімізге сондай бір керемет ақпараттармен, керемет жаңалықтармен, бағдарламалармен шыға беріңіздер. Ал елімізге, халқымызға тек қана амандық тілеймін. Аман болыңыздар. Еліміз жайнай берсін, көркейе берсін. Бақытты ел болайық. Иә, шынымен шақырғандарыңызға өте көп-көп рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Дегендеріңіз болсын, қалауларыңыз болсын. Өмірде шалыс басқан кездеріңіз аз болсын. Тек бақыт, шабыт, махаббат. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Иә. Осы сіздерге де уақыт бөліп осындай бір кесе-кесеме жұмыс істейтін уақытта уақыт бөліп келгендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта шығармашылық табыс тілеймін. Өркендей беріңіздер, дами беріңіздер дегім келеді. Ал енді құрметті көрермендер, әңгіме дегенше эфирдің бағдарламасы да өз мәресіне жетіп қалды. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Отанымызда тыныштық, отауымызда ырыс құт болсын. До встречи в эфире. До свидания.